Швейцарияның Лозанна қаласында 8 тәулікке созылған Иранның ядролық бағдарламасы жөндегі дипломатиялық марафон аяқталды. Ислам Республикасы мен халықаралық делдалдар алталығының ең басты қол жеткізген келісімі Тегеран уранды байытатын Натанзадағы тек бір нысанын қалдырады. Және ондағы қызметті МАГАТЭ мамандары өз бақылауларын алмақ. Ал АҚШ пен батыс елдері бұның орнына Біріккен ұлттар ұйымының мақұлдауымен Иранға қарсы енгізілген барлық санкцияларды жояды. Сонымен қатар Иран алдағы 15 жылда жаңа ядролық объектілерді салмауға уәде беріп отыр. Лозаннада жасалған келісімдердің әрекет ету мерзімі 10 жыл.